На эту землю посадил я конопля. Шымкент қаласының полицейлері 1,5 гектар жерге егілген есірткілерді анықтады. 26 маусым күні облыстық ішкі істер департаментінің ұйымдасқан қылмыспен күрес басқармасына жергілікті тұрғындардың бірі көкнәр өсіріп жатқан туралы суыт хабар түседі. Сол күні басқарма қызметкерлері есірткі бизнесімен күресу үшін тәртіп сақшыларымен бірге Шымкент қаласындағы Ынтымақ шағын ауданының маңын тексеру барысында шынында да 1,5 гектар жерге егілген құрамда есірткі заты бар өсімдіктер тапты. Айғақ зат ретінде жалпы салмағы 100 келіден асатын 576 түп марихуана тәркіленіп отыр. Есірткіге ұқсас өсімдіктерді арнайы қатарға арықпен баптап еккен, яғни әрдайым суарып, осы өсімдіктің өсуіне жағдай жасаған. Бұл көкнәрді өсірген деген күдікпен тәртіп сақшылары Шымкент қаласының 1967, 1986 және 88 жылы туылған үш тұрғынын ұстады. Бұл азаматтар шынында да көкнәр өсіргендер мойындап отыр. Сіз алған ба? Қалық екен деп жер алған. Иә? Ас қалық. Иә, иә. Сосын ішіне тағы не ектіңіз сіз? Марихуана ектім. Марихуана ектіңіз бе? Қазір осы факті бойынша қылмыстық кодексінің 300-ші бабына сәйкес іс қозғалды. Сараптама тағайындалып, сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жалғасуда. Күндізгі сағат 4-тер шамасында Шымкентте үш көлік соғысып қалды. 90 және Дулати көшелерінің қиылысында Мерседес, Опель және Тойота көліктері қақтығысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Мерседес автокөлігінің жүргізушісі Дулати көшесінің бойымен келе жатып, 90 көшесінің жаққа Абай саябағына қарай бұрмақ болады. Сол кезде жүргізуші рөлді басқара алмай қалып, Опель көлігін соғады. Екі көлік бірден тоқтағандықтан олардың артынан келе жатқан Тойота келіп соққан. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Түнгі сағат 11-лер шамасында 102 нөміріндегі кезекшіге Төлеби көшесінің тұрғыны хабарласып көмек сұрайды. Оның айтуынша белгісіз біреулер осында жарнама тақташасын орнатып жатқан көрінеді. Қазір қарасам тағы қойып жатыр. Документ ешқандай жоқ, не жоқ. Альпин групп дейді ма, сондай группаның несі. Басқа звондады, документ ертін әкеліп бермейді. Әкімшілікке звондады жаңағы. Бұл енді адам көп жүретін жер. Егер тағы да жел болса, құласа біреуді басқаса кім жауап береді оған? Оқиға орнына келген инспекторлар мен бейнекамераны байқаған бұл азаматтар құрал жабдықтарын қайтадан көлікке тиеп кетуге асықты. Түн ішінде не істеп жүргендерін сұрағанда бұл азаматтардың бірі күтпеген жауап қатты. Его просто остановились поправить здесь. Вот попросил срезать ему анкеражку здесь поставить. Вот все, благотворительно. А почему разгрузка происходила? Потому что сейчас видели о том, что вы, то, что вы забежали туда. Они его сняли, поставили. Ал жол патрульдік полициясының қызметкерлері жүк көлігінің жүргізушісіне жол жүру ережесін бұзғаны жайлы әкімшілік хаттама толтырып берді. Ол азамат көлігін тоқтауға тыйым салынған белгінің астына қойған.